Енді жолда қалай болса, солай жөндеп, сапасыз асфальт төсеп кететін компанияларға тықыр таянды. Елді мекендердегі жөнделген жолдардың сапасы сын көтермесе, жолдың жобасын жасаған және техникалық бақылау жүргізген компания жауапкершілікке тартылмақ. Қазір заң жобасы әзірленіп, құжат мәжілістің қарауында. Транспортқа қатысты заңда жөнделген жолдарға міндетті түрде сараптама жасалу керек делінген. Ал ол тексерісті жол активтерінің ұлттық сапа орталығы жасайды. Көкшетау көрікті болғанмен көлік жүретін жолдары ойылып, шұрық тесігі көбейген. Жолдың жайын жүрген білер. Жергілікті тұрғындар орталық базарды жалғайтын алақандай ғана Гагарин атындағы көше 6 жылдан бері жөндеу көрмеген дейді. Иә, біз ауылдан келгенде жолдар осылай, біздің ауылдың жолдары сияқты қаладағы. Сол кішкен жөндеп істесе, айтуын айтамыз ғой, бірақ оны орындай ма? Оларға жете ме? Вот сол қиын нәрсе. Қаладағы жолға жауапты басқарма өкілі жолды жөндеу жұмысы биыл күзде басталады дейді. Айтуынша, былтыр 350 миллион теңге болған жобаның құны 905 миллионға қымбаттаған. Сол себепті құрылыс жұмыстары қаражатқа қарап тұр екен. Сізге мына төңірек тұтас абаттандырылады. Күздегі мәслихаттың сессиясын күтіп отырмыз. Өтінім берген қаржыны мақұлдаса, жұмысты бірден бастаймыз. Жобаның жалпы құны 905 миллион теңге. Бұған канализациялық құбыр мен жолды қалпына келтіру жұмысы кіріп тұр. Жаңа заң жобасына сай төселген асфальтқа жол активтерінің ұлттық сапа орталығы міндетті түрде сараптама жүргізіп, стандарттарға қаншалықты сай екенін тексеретін болады. Күрделі жөндеу жүргізілгеннен кейін оған 5 жыл кепілдік беріледі. Ал жолдың белгілі бір бөлігі ғана жаңарса, яғни орташа жөндеу жұмыстары жасалса, оған 2 жыл кепілдік беріледі. Осы уақыт аралығында қара жол ойылып немесе басқа да олқылықтар шықса, жолды жобалаумен айналысқан және техникалық бақылау жүргізген компания жауапкершілікке тартылады. Егер ақаулар пайда болса, техникалық бақылау және авторлық қадағалау жауапкершілігіне тартылатын болады. Сол үшін біз қазір заңға өзгеріс кіргізіп отырмыз. Айта кетейін, қазір Қазақстанда жалпы қолданыстағы автокөлік жолдарының ұзындығы 157 мың шақырымды құрайды. Оның 25 мың шақырымы республикалық маңызды жолдар, 71 мыңы жергілікті аумақтарға тиесілі, 61 мың шақырым жол елді мекендердегі жолдар. Өмір Серікбекұлы, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұр Сұлтан. Елімізде болып жатқан ең өткір, шынайы, өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информбюро, ақиқатын айтайық.